Бостандық ауданында соңғы екі аптаның ішінде 201 шағын және орта бизнес нысандары тексерілген. Карантин талаптарының сақталуын қадағалау үшін аймақта екі мониторингтік топ жұмыс істеп жатыр. Ең жиі бұзылатын талап дәмханалардың шектелген уақытқа қарамай, яғни түнгі 11-ден кейін жұмыс істеуі. Ал кезекті рейд шарасы барысында қандай заң бұзушылықтар анықталды? 50 орындық компьютерлік клуб карантин басынан бері қалай жасырын жұмыс жасап келген? Әріптесім Сымбат Ноғайдың материалында. Мониторинг барысында астыртын жұмыс деп келген компьютерлік ойын клубы әшкереленді. Ал заңнама бойынша аталған нысанның жұмысына тыйым салынған. Мекеме осы уақытқа дейін есігін ішінен құлыптап, жарығын сөндіріп, тек тұрақты келушілерді қабылдап келген. Сағат түнгі 12-ге таяса да, ғимарат ішінде 30-дан аса жас өспірімнің отырғаны анықталды. Олардың барлығы дерлік кәмелеттік жасқа толмаған. Одан өзге мекемеде санитариялық талаптар мүлдем сақталмаған атап айтқанда нысанның кіреберісінде келушілер термометриясы жүргізілмейді. Орындықтардың арасында арақашықтық жоқ, келушілердің барлығы бетпердесіз отыр. Нысанның ісі тауарлармен көрсетілетін қызметтердің сапасы мен қауіпсіздігін бақылау басқармасына жіберіледі. Выключайте свет. Двери закрываете все полностью. Компьютер все выключите, пожалуйста. После этого вообще компьютер никому запрещено работать. Завтра переделим ваши процессы. Сағат қазір дәл 12:25-ті көрсетіп тұр, ал мына дәмхана карантиндік шектеулерге қарамастан әлі де жұмыс істеуде. Нысан ішінде келушілер отырмаса да қызметкерлердің тамаққа тапсырыс қабылдап жатқаны анықталды. Айта өту керек, бұл дәмхана қызметкерлеріне жасалған алғашқы ескерту емес. Қала орталығында орналасқан мекеме қызметкерлері осы уақытқа дейін бас санитардың қаулысын аяқ асты етіп келген. Енді заң бұзушылар қолданыстағы заңнамаға сәйкес жауапқа тартылады. В целях сдерживания распространения коронавирустық инфекцияның таралуының алдын алу мақсатында Бостандық ауданында екі мониторингтік топ құрылған. Олардың құрамында аудандық әкімдік және атамекен кәсіпкерлік ұлттық палатасының өкілдері, сондай-ақ санитария мамандары мен тәртіп сақшылары кіреді. Ал бүгінгі анықталған заң бұзушылық фактілері бойынша полиция қызметкерлері мен хаттама толтырылды. Енді олардың ісі жауапты мамандарға беріледі. Шахарда санитариялық талаптарға байланысты құқық бұзушылық анықталған жағдайда жеке тұлғаларға 83340 теңге айыппұл салынады. Ал заңды тұлғаларға салынатын айыппұл көлемі 230-дан 1600 айлық есептік көрсеткішке дейін, яғни 4 миллион 445 мың теңгеге дейін жетеді. Сымбат Ноғай, Ғани Қалуов, Алматы телеарнасы.